Всем ассалаумағалейкум. Короче, бүгін бізде, ойбай, бізде демей ақ қояйын, достар. Алдыңғы видеода көптеген просмотр жинап тастапсыздар. Көп көп рахмет. Енді осы видеоларда көп просмотр жинап кетсеңіздер, өте өте жақсы болады еді. Ал енді біздің видеомыздың атауынан біліп тұрған шығарсыздар, 3-1 қайтадан ойнаймыз. Әрине, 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 әрине. Так, Эдгармен ойнап көрдік біз, Сквикпен ойнап көрдік, Старновыймен ойнап көрдік па біз? А? Айтпақшы да, достар, осы аккаунтқа Спайк қосылды. Давай кеттік, Спайкпен ойнап көрейік. Қасиет, мынау трудческий бойды боттарды жапамыз. Но әрине қарсыла, ойбай. Қарсыласқа бір бочки пайыз қойып, өткендегідей от алмай жүрсек тағы. Қайсы Барли ол қазір андай бір химиясымен жеп қояды, ал Роза ол қазір тікендіктерімен мені ұтып кетеді, тегіспейді, ол қазір жан жаққа атады. Так, тек мен ойнап көрмегенмін аттығы. Анда Дерли, и потом анағанда Дерли, а міне Дерли, жақта Дерли, Дерли где сің, жоғалып алды, прикинь. А міне екен ғой. Ал достар, сіздер дәл қазір каналға тіркеліп және де лайк басып өтіңіздер. Играть деп басайық. Айбы, а мана енді есіме түсті ше, Дерли мына апасиян қазір, но бәрібір. Айби, спек қылдырды ғой. Мана спекпен шансы жоқ мұның, мүмкін емес болып кетті ғой, достар. Ал достар, осындай бір д жемит, ж н ж н ж н, иә, ж н ж ж ж н деген байтысымен, короче, ойнайтын боламыз. Ну, әрине, мынаған да шанс жоқ сияқты, но бірақ ойнап көрейік. Әрине, бір любой байтыспен ойнаймыз біз, бірақ оны дамытсақ та, дамытпасақ та болады негізі. Мына жақта ультра барлығы бар. О, қаш, қаш! Йо, мына шанс жоқ қой. Ебать, айби, өлген жерім осы. 2-0 соғой алып кетіп жатыр ғой, достар. Мен не қарап отырмын, а? Мен не қарап отырмын? Мына Барлиді алып барайықшы. Барли, Барлимен білмеймін, нормально ойнайтын шығармын енді, білмеймін. Барлимен көп ойнамаймын мен. А, еще мына алысқа бармайды ғой. Е, сәл хбым көбейт, көбейту, көбей, ой. Өзің рашка бармасың. Нөл болды. Біткен жерім осы, деген жерім осы. Да, енді Барли емес, динамик еме, тоқта, динамик. Да, динамикпен бір көріп берейік, достар. Мына соңғы катка болсын, өйткені видео ұзаққа созылып кетті. А біз бастадық. Неге біз қарсыластың боттардың байтсын ауыстырмадық? Ей! Кетіңдер. Шанс еді ғой, ана жерде қашып, ананы атып. Жоқ, негізі динамикмен ұтуға болады да, ойнай алмай жатырмын ше. Ебать. Осы жерден видеомызды аяқтайық. Всем давайте, достар. Лайк басып, каналға тіркел.